адамды тез қартайтатын жаман әдеттер бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы осы видеоға лайк басып комментарий қалдырып қоңыраушаны басып қоюларыңызды сұраймыз сонымен адамды тез қартайтатын жаман әдеттерді білесіз бе орнынан тұра сала көрпе жинау бір түн ұйықтағаннан кейін адам денесі көп мөлшерде бу бөліп шығарып көрпе түрлі деңгейде дымқылданады адамның демі мен терінен 145 түрлі химиялық зат бөлініп шығады денеден шыққан тер буланғанда 151 түрлі химиялық зат бөлінеді көрпе су мен газды өзіне сіңіреді егер құрғатпаса көрпе химиялық заттан ластанады екінші таңғасты ішпеу Таңғасты ішпегенде дұрыс тамақтану дағдысы бұзылып оңай қалжырап бас айналып дәрменсіз күй кешесіз бұл әдет ұзаққа созылса адам ағзасында қоректіктің жетіспеуі қан аздық иммунитеттің төмендеуі ұйқы безі қызметінің әлсіреуі өтте тас болу сияқты ауруларға кіріптар етеді тамақтан соң дереу ұйықтау тамақ іше салып ұйықтағанда үлкен мидағы қан асқазан бөлігіне қарай ағып қан қысымын төмендететіндіктен үлкен миға оттегі жетіспейді сөйтіп адамда әлсіреу қалжырау кеудесі қызу ас қорыту нашарлау белгілері пайда болады және бұл әдет тез семіруге жол ашады төртінші тоя тамақтану тамақты тойып жеу есте сақтау қабілетін төмендетіп зейіннің шоғырлануына кері әсерін тигізеді әсіресе кешкі шамадан артық жеу қандағы майды арттырып үлкен ми қан тамырларында тромбтың пайда болуына келеді. сондай ақ өтте тас болу өт қабыну қант диабеті сияқты ауруларға шалдықтырады қартаюды тездетіп ғұмырыңызды қысқартады үстелде жатып ұйықтау көп адамдар үстелге жантайып ұйықтағаннан көзі бұлдырайды бұл көз алмасының қысымға ұшырауынан болатын жағдай сондай ол көз мүйіз қабығының пішінін өзгертеді егер әр күні осылай болса көзге түсетін қысымды артырып, көру қуатын әлсіретеді көп ұйықтау көп ұйықтау уақыт ұзара келе үлкен ми қуатына ақпал жасап түсіну және есте сақтау қабілетін әлсіретеді сондай ақ иммунитетті төмендетіп дененің биологиялық тәртібін білдіреді бой күйездікке келеді. көп ұйықтау бұлшық ет буын бұл және несеп жолы жүйесіне де зиян қан айналымын тосқауылға тап болып зат алмастыру нашарлайды түнде есік терезе жабық тұратындықтан бөлменің ауасы ластанып тұмау жөтел және тыныс алу жолы ауруларына тез шалдықтырады жетінші ыстық суда ұзақ жуыну хлороформ мен үш хлорлы винил суда зиянды зат пайда қылады суға түскенде су тамшылары ауада осы екі зиянды заттың мөлшерін молайтады сондықтан ыстық суда ұзақ уақыт жуынудан сақтанған жөн 8 8-ші құмар ойнау құмар ойыны адам денсаулығына өте зиян өйткені ол адамды еліктіреді ұзақ уақыт құмар ойнағанда орталық нерв жүйесімен үнемі қарбалас күйге түсіп гормонның бөлінуі тездейді қан қысымының жоғарылауы және жүрек соғысы мен тыныс алудың тездеуін келтіріп шығарады құмар ойнау жүрек қан тамыр ауруларына тез шалдықтырып асқазан жарасы мен бас ауруына кіріп тар етеді тоғызыншы қарбаластық иммунитетті әлсіретеді ой еңбегімен шұғылданатын және саудамен айналысатындар физиологиялық және психологиялық жақтан қатты қысымға ұшырайтындықтан оңай күйзеліске тап болады және иммунитеттің төмендеуінен аурушаң болады ұзақ жасаудың құпиясын білесіз бе жапондықтардың көбі таңертең тұрғандан кейін төрт стакан су ішеді екен осыдан кейін 45 минут аралығындай су ішпеуге және тамақтанбауды ұсынады сондықтан сіз де суды аш қарынға ішіңіз қарт адамдар мен балаларға сұйықтықтың мөлшерін азайтуға болады сонымен қатар таңертеңгі түскі және кешкі тамақтанудан кейін 2 сағат уақытындай тағам қабылдауға және су ішуге болмайды бұл әдіс бас ауруы буындар қақсауы жүрек аурулары артрит эпилепсия семіру бронхиалды демікпе менингит бүйрек аурулары құсу гастрит іш өту геморрой диабет іш қату көз аурулары жатыр аурулары обыр құлақ тамақ және мұрын ауруларының емінде жақсы нәтижелерге жетуге мүмкіндік береді екінші Астық шайды ас қабылдау кезінде ішіңіз қытайлықтар және жапондықтар астық шайды үнемі ас қабылдауда ішеді және де көбінесе көк шайды ал суық суды болса ешқашан ішпейді себебі суық су тамақтың сіңірілуін төмендетеді яғни құрамында май бар өнімдер тезірек қоюланады көк шай керісінше адамның әлін күшейтеді және ас қорытуды жақсартады бірақ оны артериялық қысымы төмен адамдарға көп мөлшерде қабылдауға болмайды үшінші күніне бір алма сізді барлық дерттерден қорғайды мұны ғылымда растайды алма көптеген витаминдер мен минералды заттардың қайнар көзі бұл жемісті үнемі қабылдаған адамдардың өкпесі жақсырақ қызмет атқарады Респираторлы аурулардың адеросклероз жүрек тамыр ауруларының даму қаупін төмендетеді сонымен қатар ол өте жақсы антиоксидант болып табылады сондықтан темекі шегетін адамдарға алманы көп мөлшерде қабылдауды ұсынады алма ас қорытуды және ішек микрофлорасын жақсартады олардың құрамында фруктоза бар яғни оларды қабылдау қандағы қант мөлшерін қалыптастырады төртінші иммунитетті күшейтіңіз ауырмау үшін ағзаның қорғаныс күштерін жоғарылатыңыз бұл мақсатта лакто және бифидо бактериялар мен сүтті тағамдарды қабылдауды ұсынады олар іше қызметін витаминдер мен минералдардың сіңірілуін жақсартады табиғи иммунды белсендіргіштерге женьшейнь қытай лимоннигі сарымсақ жатады бесінші асты дұрыс қабылдаңыз Бүтін дәндер жайлы ұмытпаңыз қоңыр күріш оған бастырылған нан және құрамында талшықтары көп басқа да дәнді дақылдар жеп қуаттаныңыз бұл холестерин деңгейін азайтады жүрек тамыр аурулары тік обыр ауруы өт қабының тас ауруы және диабет пен семірудің даму қаупін төмендетеді флорида университетінен американ зерттеушілерінің айтуы бойынша бір аптада 6 жұмыртқа жеу сүт безі обырының даму қаупін қырық пайызға төмендетеді күнделікті бір стакан майсыздандырылған сүт ішу керек бұл ағзаны қажетті кальциймен қамтамасыз етеді алтыншы тәтті тұзды спиртті және қаныққан майларды қабылдаудан бас тартыңыз тәтті тағамдар салмақ қостыртады тұз болса артериалды қысымды жоғарылатады спирт витаминдердің ағзаға сіңірілуіне кедергі жасайды ал майлар болса холестерин деңгейін жоғарылатады жетінші калифорния штаты университетінің ғалымдары балық майының құрамында адам ағзасының қартаюын тежейтін омега үш затын анықтаған дәрігерлер бұл қышқылдың түрі днк қыртысының адарауынан қорғайтындығын және жасушалардың өмір сүру ұзақтығын жоғарылататындығын яғни ағзаның қартаюын тежейтіндігін анықтаған сондықтан құрамдағы әмегі үш саты бар арқанбалық тұқымдасынан балықты және жаңғақтарды жиірек пайдаланып тұрыңыз сегізінші ас асқазаннан емес шайнау кезінен басталады сондықтан тістердің сау болуын қадағалаңыз ұйықтар алдында тіс жіптерін пайдалану кариестің даму қаупін төмендетеді және тіс еттерінің жағдайын жақсартады тіс дәрігеріне жылына екі рет бару керек тоғызыншы тамақты жақсылап шайнаңыз асқазанға түскен тамақ тілімдері неғұрлым үлкен болса соғұрлым оларды қорытуға асқазан сөліне көбірек уақыт қажет болады асқазанда тамақтың уақытынан ұзақ жүйелі түрде бөгелуі гастриттің дамуына келеді. сондықтан тамақты дұрыстап шайнау керек оныншы өз салмағыңызды қадағалап жүріңіз өмір сүру тәртібінің және тамақтанудың дұрыс еместігі елу алпыс жаста денсаулықтың ауыр асқынуларына әкелуі мүмкін жүрек тамыр аурулары диабет ентігу гипертония бауыр бүйрек аурулары және басқа да осы сияқтылар сондықтан дәрігерлер бүкіл өмір бойы өз салмақтарыңызды қадағалауларыңызды ұсынады мысалы егер сіз өзінің 25 жастағы салмағыңызды сақтасаңыз сіз барлық жаста өзіңізді жас болып сезінесіз 11. бірінші салауатты өмір сүру салты ұзақ өмір сүрудің жолы салауатты өмір сүру бұл жағымсыз әдеттерден арақ шарап қабылдаудан шылым жеуден бас тарту сонымен қатар аздап тамақтану тағамда сапалы тағамдарды пайдалану белсенді өмір сүру ағзаны тазалықта ұстау және шынықтыру омега үш қышқылының пайдасы қандай 80-ші жылдардың басында даниялық ғалымдар көптеген скандинавия елдерінің тұрғындары басқа аймақтармен салыстырғанда жүрек қан тамырлары ауруларына сирек шалдығатынын байқады одан кейінгі жұмыстарда олар солтүстік тұрғындардың күнделікті рационында омега 3 май қышқылдарының көп мөлшерін қамтайтын теңіз өнімдері міндетті түрде болатынын көрсетті бұл феноменді тереңірек зерттей келе ғалымдар полиқанықпаған май қышқылының иммуномодуляциялық және қабынуға қарсы қасеттері бар екенін анықтады ол жүрек ауруы немесе қатерлі ісік сияқты аурулардың дамуын тежей алады бүгінгі күні клиникалық зерттеулер омега 3 жетіспеушілігінің депрессиялық күйге әкелетінін көрсетті жалпы біз ағзамызға омега 3 май қышқылының күнделікті қажеттілігі шамамен 2 граммды құрайды омега 3 тен басқа бізге сол сегілді тағыда бір қышқыл қажет ол омега 6 бұл жағдайда бұл екі қышқылдың тепе теңдігі өте маңызды олардың қалыпты қатынасы төрттен бір болуы керек мәселені қарапайым түрде шешуге болады үй асханасында кәдімгі жүгері немесе күнбағыс майын зәйтүн зығыр соя немесе жаңғақ маймен алмастырыңыз омега үш дәруменінің ең жақсы көзі теңіз балығы әсіресе жабайы анчоус скумбрия сардин майшабақ лосось голлибуд тұщы форель мысалы майшабақтың құрамында әрбір елу жүз граммында аталған дәруменнің бір граммы бар жасыл көкөністер мен теңіз балдарларында омега үштің мөлшері көп болады ұзақ өмір сүрумен көк шайдың байланысы бар ма жапон ғалымдары қант диабетіне шалдыққандарға көкшай мен кофенің пайдасы мол екенін айтады ғалымдардың дерегіне сүйенсек көкшай мен кофе қант диабетінің екінші типіне шалдыққандарға өте қажет мұндай тұжырымға олар диабетпен ауыратын бес мың адамға тәжірибе жасау арқылы келген ғылыми бақылауды 5 жыл бойы жүргізген Зерттеу нәтижесі көрсеткендей, күніне бір шыны көкшай ішкендердің өлім жатайы 15 пайызға, 2 шыны ішкендер 27 пайызға, шыны ішкендер 40 пайызға кемеген. Күніне бір шыны кофе ішкендер 19 пайыз, шыны ішкендер 4 пайызға зайған. Ал кофе мен көкшеді кезек-кезек ішкендердің көрсеткіші одан да жоғары болған екен. Күніне 2 үш шыны көкшеймен шыны кофе ішкендердің өлім жағдайы елу пайызға күніне төрт шыны көк мен бір шыны кофе ішкендер елу пайызға күніне төрт шыны көк мен екі шыны кофе ішкендер алпыс пайызға дейін азайған ғалымдардың айтуы бойынша зерттеу бақылау арқылы жасалғандықтан адамның өмірі кофе мен көк тікелей байланысты дегенді білдірмейді алайда көк мен кофенің құрамында антиоксидант пен қабынуға қарсы тұрар компоненттер бар ерте өлімнің алдын алуға көмектесетін осылар да себепші болуы мүмкін өмірімізді өлшеп беретін жалғыз ғана алла тағала бұл жай ғана деректер денсаулығыңыз мықты болсын ал сіз күніне неше шыны кофе ішесіздер және көк шайдың неше шынысын ішесіздер төменде жаза кетіңіздер